поединок в промежуточном весе 90 килограммов. И первым в октагон приглашается боец из Казахстана Нургиза Умбетов. Жекпе-жекке сэндвич ұстағып шыққан спортшыны қашан көрдіңіз бе? Міне Нұрғиса Умбетов те көрерменнің есінде қалайын деген оймен осындай бір перформансқа жүгінген екен. Бұдан не шығатын алда уақытта көреміз. 25 жасар қазақстандық спортшы дәл қазір кәсіпқой ММА-дегі дебюттік жекпе-жегін өткізетін болады. Бұл кетчвейтте өтетін жекпе-жек айтпақшы, яғни өзара дәл сондай салмаққа келіскен екен. Спортшылар орта салмақ пен жартылай ауыр салмақ ортасы деуге келеді. 84 пен және 93 келі салмақ дәрежелер арасында 90 келі салмақ. Спорттық жетістіктеріне келетін болсақ, жауынгерлік самбадан Қазақстан чемпионатының жүлдегері, дзюдодан Алматы чемпионатының жүлдегері және дәл осы дзюдо күресінен Қазақстан чемпионатының жүлдегері деген атағы бар. Міне күрестегі осындай жетістіктермен қазір ММА-дегі алғашқы жекпе-жегін өткізбекші. Бүгінгі кештің небәрі үшінші жекпе-жек екенін естеріңізге сала отырайын. Соперник, он также из Казахстана. Красный угол клетки. Хермахан Кадырбайулы. Ермахан Қадырбайұлы, жасы 21-де, Қазақстанның спортшы. Бұл да дебютант айтпақшы, кәсіпқой ММА-дегі дебюттік жекпе-жегі және әуесқой спорттағы жетістік нәтижелеріне көз жүгіртіп қарайтын болсаңыздар, Нұрғисамен біраз ұқсастығы бар екен. Орал қаласының дзюдодан чемпион деген атағы бар. Қазақстан чемпионатының жүлдегері дзюдодан. Дзюдо күресінен спорт шеберіне үміткер.
антропометриялық басымдылық бар. Ермаханда Нұрғисаның бойы 169 сантиметр, ал Қадырбайұлы 190 сантиметр. Нағыз жартылай ауыр салмақтың бойы. Жартылай ауыр салмақты өнер көрсететін спортшының бойы екен. Оны басымдылық қайналдырады ма, әлде кемшілікке айналдырады ма, енді оны тек қана шаршалан ғана көрсетеді. Итак, внимание, дорогие зрители, уважаемые болельщики на трибунах. В рамках сегодняшнего турнира «Октагон 41» у обоих спортсменов сегодня профессиональный дебют. Давайте их поддержим! Итак, внимание, синий угол клетки. Спортсмену 25 лет, рост его 169 сантиметров, вес 90 килограммов ровно. Призер Казахстана по боевому самбо, призер молодой под дзюдо, призер Казахстана под дзюдо из Казахстана. Встречайте, Нұрғиса Құмбетов! Итак, внимание, красный угол клетки, его соперник. Спортсмену 21 год, рост его 190 сантиметров, вес 90 килограммов ровно. Чемпион Уральска по дзюдо, призер Казахстана по дзюдо, кандидат мастера спорта по дзюдо из Казахстана, Фотан Ермахан Кадырбайұлы. Рефери в октагоне Халил Мамиев. Бойцы на середину. Спортсмены ортаға. Ережені білеміз, бұзбаймыз, мені мұқияттындайсыңдар. Стоптан кейін жұмыс жасамаймыз, қол алсаймыз. Құрыштарына. Халил Мамиев бұл жекпе-жекке төрешілік етеді. Нұрғиса Құмбетов, Ермахан Қадырбайұлы, 90 келі салмақ. Кештің үшінші жекпе-жегі. Өте позитив жігіт екен. Нұрғиса. Қайта-қайта құйын деп көрі. Алғаш құрам. Горилла Energy Drink. Шараның энергетикалық серіктес. Алғаш құ соқты бірген. Өздеген жеріне тиіп отыр. Ал керек болса. Қадырбайұлы. Қашудан да бастар түз атқан жоқ. Қадырбайұлы. Дәл осындай. Мәнерді күткен едік Құмбетовтен. Әсіресе тамақпен октагонға беттеген сәтін ескеретін болсақ, стандартты емес жігіттердің бірі екенін бірден байқап отырмыз. Ал джеб арқылы қазір бұны қалай бағалауға болады. Джебті тигізіп, қарсыласын арқасымен бұрылып қашып бара жатыр Қадырбайұлы. Жақындағысы келмейді Нұрғисаға. Лоу-кик. Жоқ, соққысын жеткізе алмады. Енді әрине, араға шықты әрдайым үзіп отыруға тұрсатын болады. Нұрғиса, біз бұны түсіне отырмыз. Ал Ермахан әрине, дәл осындай қашықтықта джеп арқылы ұстауға тұрсатын болады. Алыстан әрине, тағы да джеп кедергі. Жақындай алмай жатып қарсыласын. Міне, клинчке де жетті. Қазір әдіс жасап көреді мекен. Тейкдаун болады. Торға тіреп ұстау алған. Торды ұстауға болмайды. Халил Мамиев бірден ескертіп отыр. Қазір түсінемше. Біздің ракурстан көрінбей тұр, бірақ түсінемше Ермахан торды саусақпен іліп ұстау алған болуы керек. Жоқ, бұл жерде де әдіс болған жоқ, бірақ Құмбетовтың сондай бір ойы болған еді. Кеудеден асырып па, әлде аяқтан шалып па, бат көрігі клинште көп уақыт өткізіп алды.
Жалғастырамыз. 2,5 минут уақытты артта қалды. Қадырбайлы қазір есе қайтару керек. Әрине, алғашқы раундтың алғашқы бөлігінде әрине Қадырбайлы Үмбетов кешіңіздер басында болды. Тағы да лоу-кик және оу. Жақсы жасайды екен бұл соққын, бірақ әлі тигізген жоқ. Сәл қашықтық жетпейді. Оу, міне, өте жақсы. Бұған қалай қарайсыздар? Керемет қорғаныс тактикасы. Керемет. Ашықтан ашық қашу бұл. Қазір бірақ жұртқан алып жатқан сияқты. Балуан шолақта отырған жұрт бұны позитивті түрде қабылда отыр. Міне, бір-бір соққа алмасы үлгерді. Қадырбайлы сәл батылдырақ қимылдаса ғой. Үмбетовтің шабуылдарын күтіп көп тұрып қалады. Тағы да лоу кик, ал Нұрғиса бүйтіп жүріп қазір тез шаршап қалуы да әбден мүмкін. Алыстан әрине, міне жеткізе алды соққысын. Тағы да қашуға жөнелді. Ермахан Нұрғиса соққа алмасып төбелескісі келеді. Кәдімгідей біз бұны түсініп отырмыз, ал Ермахан бұны қаламайтын сияқты. Бір минут уақытымыз бар. Міне тағы да джеп. Қашықтықта ұстау. Оу, міне соққыны дарт алды. Я, былай жүре беретін болса қазір көрермендің қаһарына тап болады бұл жігіт. Сондықтан шұғыл түрде бірден өзгерту керек. Міне тағы да көріңіздер ме, соққы тиген бетте бірден бұрыла салып қаша жөнеледі. 20 секунд. Өте жақсы. Бетіп әзірше барлығын дұрыс жасап отыр. Аяқ қымтылды, бірақ соңғы секундтарда бұл қатты бір нәтиже бере қоймас. Міне тіпті бірнеше соққыда жаудырып үлгерді, бірақ бұл раундты Нұрғиса Үмбетов өзіншісіне жасып кеткен шығар. Сондай бір ой бар. Әлдеқайда қысым көп көрсетті. Бірнеше ауыр соққысын көрдік дәл тиген. Сондықтан төрешілер бәлкім басымдықты дәл осы спортшыға береді. Міне және нокдаун да бар. Таза тиген соққы. Дәл тиген соққы. Ал Ермаханның әзірше тек қана алыстан жасалған джептерін ғана атап өтуге болатын шығар. Все готово к началу второго раунда этого противостояния. Нұрғиса Үмбетов и Ермахан Қадырбайлы. Два дебютанта. Одна весовая категория, но обратите внимание, что 90 килограмм могут выглядеть по-разному. Но могу сказать точно, Нұрғиса Үмбетов сегодня зажег. Точно любимец публики. Как минимум здесь, в стенах Балан-Шолах-арены. Стартует второй раунд. Нұрғиса Үмбетов, напомню, что до этого боя скинул достаточно большое количество килограмм. В социальных сетях он постоянно постил результаты своего прогресса в подготовке к этому поединку. Возможно, ему нужна была как раз-таки такая встряска, скажем так. Является более искусным спортсменом на фоне своего оппонента Ермахана Қадырбайлы. Даже обратите внимание, что провел тейкдаун. Занял позицию бокового контроля. Что же будет делать здесь?
Я думаю, что Халил Мамиев сейчас вмешается в происходящее и, возможно, поднимет бойцов стойку. Да, потому что никакой активности мы с вами не наблюдаем. Я так понимаю, это все, что могли показать спортсмены в первом раунде. Во втором раунде уже не так, наверное, активно будут двигаться два бойца. И Ермахан, и Нургиса являются называемыми инфлюенсерами. В социальных сетях достаточно большое количество подписчиков. И у Умбетова, и у Хадрабайло. И большая, конечно же, здесь аудитория, которая поддерживает их в этом профессиональном дебюте. Снова удар с разворота от Умбетова. И кажется, бойцы держат нас за пацанов. Причем уже в который раз. Ну, опять-таки, это все на фоне усталости. Прекрасно, это понимаю. В любом случае, да. Можно спарринговаться, можно как-то в зале с кем-то драться. Но здесь, конечно же, совсем по-другому все ощущается. Лоу-киком атакует Умбетов. Еще один удар справа. Такой вот затяжной оверхед. Тут понятно мне, что... Мне, по крайней мере, понятно, как зрителю, что должен, что делает Нургиса Умбетов, что он предпринимает, какие атаки готовит. Но вот что делает Ермахан, для меня вот остается загадкой. Есть у него преимущество в росте и в размахе рук, но при этом он ими не пользуется. Возможно, отсутствие опыта в любом случае сказывается на всем этом. Отличная снова серия от Умбетова. Нурисы. Секунды окончания второго раунда. Тяжело дышит уже Нурдиса Умбетов. Возможно, на это и делает ставку Ермахан, кстати. Кто знает. Затянуть своего оппонента в третий раунд, учитывая массу тела. Попытаться измотать, но идет вперед сейчас с размашистыми ударами Умбетов. И я так понимаю, что все, это были последние капли бензина в бензобаке Нурдиса Умбетова. Либо же у Нурисы есть запасной бензин. Впервые за все это время, которое я комментирую, я вижу впервые, чтобы рефери дал, ну, по крайней мере, в лиге «Октагон» бойцу предупреждение за пассивность. Все бывает впервые. И пассивность также на моих глазах впервые. Меньше минуты до окончания второго раунда. Попадая справа. Атакует джебами Ермахан. Еще одна попытка удара с разворота. Смотрится, конечно, это фантастически. Именно исполнение Умбека. Здесь ошибается. И оказывается снизу. Сможет ли этим воспользоваться Хадрбайло? Ермаха, удастся ли что-то сделать? Понимает ли, что нужно делать? Ермаха. Да, даже вышел на удушающий. Ну, наверное, с точки зрения техники, конечно же, неправильно, но кто-то пытался сделать. Кадырбаев. Видели мы третий раунд. Выйдет ли на третий раунд? Нурдиса. Для меня вот это как раз таки вопрос, который остается открытым, потому что во втором раунде он был очень, конечно же, он был, да, более активен, чем Ермахан, но было видно, что тяжело ему двигаться, конечно же. В первом раунде так знатно газанул Нурдиса.
самые лучшие моменты второго раунда и ждем начала третьего, который должен как раз таки ответить нам все на все вопросы, которые мы с вами друг другу задаем. Әзірше женгіске деген ұмтылысты тек қана Нұрғиса Үмбетовтың қарқынан стилінен көріп тұрмыз. Ал Ермахан әзірше женгіске деген сонда бір құлшынысын бізге көрсетіп отырған жоқ. Бұны рефериді ескеріп қазір тіпті ескерту берді ресми. Демек бұл минус бір ұпай деген сөз кем дегенде. Демек, екінші раундты Нұрғиса Үмбетов қалай да осы өзеншісіне жасып деген сөз. Жалпы басымдыққа ескен түсіп отырмыз әрине. Үшінші раунд. Функционалдық дайындық екенінде сыр берді дебютант екен. Ұмытпаңыздар, кәсіпқой спорттан сәл алыстау екенін түсініп отырмыз. Сол себепті бұлай тез шаршап қалуы біз үшін бір таңғаларлық жайт емес әрине. Болкик, керемет, Үмбетов қалай шашыса да әрдайым шабуылға дайын. Бірақ мұны Ермахан қолдамайды байқасаңыздар. Бұның мақсаты қазір толық үш раундты өз аяғында тұрып өту шығар. Өте жақсы, мен тағы да оверхэн жеткізе алды. Бірақ өзі көз дегендей соққа сонда бір қатты ауыр болған жоқ бұл жерде. Тағы да қашықтықтан соққа. Қадырбайұлы тым болмағанда дәл осы үшінші раундта женгіске деген ұмтылысын көрсету керек қой. Егер дәл осындай қарқында жалғастыра беретін болса, онда өз қолымен женгісті беріп қойды деген сөз. Міне, Үмбетов тағы да алға кетті. Нағыз тәуекелшіл жігіт екен, әрдайым шабуылға барып тұрады, бірақ бұны Қадырбайұлы қостамайды. Міне, тағы да көріңіздер ме? Қарсыласының шабуылын күтіп тұрады, және әрі кетсе жасайтыны джеб. Көрермен Ермаханның бұндай мәнеріне риза емес. Тағы да ескерту алады. Ой. Бұлай жалғаса беретін болса, қазір уақытынан бұрын жекпе-жектен шеттетілуі де мүмкін. Я, стоп. Рефери жекпе-жекті тоқтатты. Ермахан қарсы емес сияқты. Ешқандай қарсылығын танытқан жоқ. Демек, Нұрғиса Үмбетов 1-0 рекордының иегері деген сөз. Кәсіпқой ММА-дегі сәтті дебютімен құттықтап қояйық. Бұндай. Итак, дорогие друзья, уважаемые болельщики, судьи досрочно остановили этот поединок за систематическое отклонение от боя бойца из красного угла октагона. И тем самым судейским решением победу одержал боец из синего угла октагона Нұрғиса Үмбетов! Нұрғиса Үмбетов одерживает первую свою победу, причем досрочную, раньше срока. Я думаю, этот парень украл многие сердца, и мое в том числе. Сегодня я его фанат, я его болельщик. Обязательно подписывайтесь, находите этого парня в социальных сетях и следите за его карьерой в дальнейшем. Я думаю, для лиги «Октагон» это отличное приобретение. Я думаю, уверен, что ждет его большое будущее. Харизматичный парень. Но я напомню, что официальный партнер лиги «Октагон» — спортивное агентство «Underdog».
с синего угла октагона Нургиза Хумбетова.